Сәлем! Осы видеоның соңында кітапшаны қалай, қайдан алуға болатыны туралы айтатын боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыз. Дәл қазір сізге бетіңізге безеу толып, самооценкаңыз төмен түсіп, көңіл күйіңіз Косметологқа жоққа барайын десеңіз қымбат, осы түріңізбен өзгелерден ұялып жүрген Олай болса, мен сізге 3 күнде үйде отырып дайындалатын, 90% безеулерді кетіретін масканы үйрен атты марафонға шақырамын. Марафонның құны 10 мың, бірақ алғашқы 30 минутты төлем жасасаңыз, 990 теңгеге ала аласыз. Ойланып көріңіз, бұл бағаға өзіңізге құнды еш нәрсе ала алмайсыз. Ал марафоннан кейін дәл бүгін емделуді бастап, бойыңыздағы бүкіл негативтен және самооценканың төмендеуінен құтыла аласыз. Бетіңіз тазарып және бұрынғы қалпына келеді. Мен сізді марафонда күтемін, мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Ал қазір уәде етілген кітапшаны алу үшін Ютубқа «Денсаулық үшін» деп жазасыз, «Денсаулық үшін» каналына тіркеліп аласыз. Содан кейін Ватсапқа «Маған кітапша»